Ал Ақтөбеде қонжық балабақшасының басшысы бухгалтермен бірігіп, ірі көлемде қаржы жымқырды деп айыпталып отыр. Олар 5 жыл көлемінде 67 миллион теңгені қолды қылған. Ата-аналардан балалардың тамағы үшін жинап келген қаражатты өз қалталарына басып отырған. Қаржы полициясының тексеру барысында 120 миллион теңге көлемінде қаржының заңсыз жұмсалғаны анықталып отыр. Бақыт Рахметова қаржылық бұлық туралы айтып береді. Мынау сол дауға айналған қонжық балабақшасы. Бүгін мұнда түсіру жұмыстан жүргізуге рұқсат етілмеді. Балабақшаның есігіне қарағылып салынған барлық дау бухгалтердің 67 миллион теңге көлемінде қаржыны жымқырғанынан басталған. Бұл жердегі негізгі жасалынған схема ата-аналардың қаражаты, яғни банкке түсірілмеген ата-аналардың қаражаты банкке түсірілмей, жаңағы азық-түлікке төлену керек қаражаттың барлығын жәймендеп жаңағы неден бюджет есебінен жау отырған. Осындай заңсыздықтарды білім бөлімінің бухгалтері анықтаған. Негізінде бұл балабақшада жергілікті бюджеттен қаржыланатын екі арнайы топ болған. Ал қалған 10 топтың ата-аналарынан күніне 400 теңгеден жиналып келген. Бірақ қаражат 5 жыл бойы басшылықтың қалтасына түсіп отырған. Қазіргі таңда Ақтөбе облысы бойынша қаржы полициясы, Ақтөбе облыстық прокуратурасымен қозғалған, Ақтөбе қаласының нөмірі 14 мектепке дейінгі мекемесінің бухгалтеріне қатысты қылмыстық істі тергеуде. Өзге ақпарат тергеу мүддесі үшін жария етілмейді. Құзыр орындарын тексерісі қолдылған қаржының 120 миллион теңгеге жуық екендігін анықтаған. Сонда яқы бұл жерде жалақыда өзгелерге қарағанда жоғары болған көрінеді. Осындай заңсыздықтарға жол берген мекеме меңгерушісі қазір және демалысында екен. Ал бухгалтері бала күтіміне байланысты демалыс алған көрінеді. Қазіргі таңда номері 14-ші мектепке дейінгі мекеменің меңгерушісі және бухгалтерінің үстінен қылмыстық іс қозғалған, тергеу тексеру амалдары жүріп жатыр. Сондай-ақ бұл бухгалтердің номері 6-ші мектепке дейінгі балабақшада да қаржылық талан-таражға салғандығы анықталып отыр. Қазіргі таңда бүкіл Ақтөбедегі балабақшаларда жаппай тексеру жүріп жатыр. Бақыт Рахметова, Аманжол Айтмағанбетов, 7-ші арна, Ақтөбеден.